Енді жайық бойында орын тепкен 13-16 ғасырдағы Алтын Орда қалалары мен керуен жолдарының тарихын тереңірек білуге мүмкіндік көп. Өйткені жергілікті тарихшы археологтар соңғы 3 жылда жинақтаған еңбектерінің нәтижесімен монография құрастырып шыққан. Бұл арқылы оқырман сыр ашылмаған Сарайшық қаласынан орта ғасырға тиесілі көне қалалардан мағлұматтар ала алады. Тарихшылардың биылғы қорытынды ғылыми кеңесінде тағы қандай тың деректер айтылды, толығырақ келесі сюжетте. Батыс Қазақстандағы Алтын Орда қалалары, керуен сарайлар мен керуен жолдар. Шаңадан шыққан монографияның мазмұны осы тақырыптарды қаузайды. Ғалымдар бұған дейін 5 кітапты дайындаса, бүгінде қос туындының тұсауын кесті. Мазмұн ғылыми зерттеуге айналған көне қалалардан сыр шертеді. 4 тараудан тұратын оқылым 158 бетті қамтиды. Жобада 8 адам жобада жұмыс жасады. Жобаның нәтижесінде жаңағы ұжымдық зерттеу нәтижесі осы монографияға енді. Және сонымен қатар кітап «Жайық бойы Алтын Ордалық қалалар» деген кітап басылып шықты. Тарих ғылымдарының кандидаты профессор Жеңісбек Мұстафин ғылыми кеңес барысында жоба авторларына осы еңбектері үшін алғысын білдіріп, оң бағасын берді. Қазір қызық қой, бұрын кітап шығарғанда мысалы әдебиетшілер ол кітап жазған үшін мысалы ақын болса қалам ақалатын еді. Ал біздерде ондай жоқ ғылымда. Кітап шығады, сол аты шығады өзінің. Ғалымдардың мұны шығарған кітаптары да тамаша, бәлен жылғы, үш жылғы еңбегімізді айтып жатыр ғой. Бұл әлі талай кітап шығады, Сарайшық тек қана жас ғалымдарға үлкен табыс тілеймін. Шара соңында Қазақстан Республикасы Мәдениет және Ақпарат министрлігінің мәдениет саласының үздігі төсбелгісі мен музей қорықтың бас қор сақтаушысы Орын Сағынбаева, құрмет грамотасымен жәдігерлермен таныстырушы Айкөркем Мұстажал, алғыс хатымен мекеме заңгері Эльмира Орынбасарова мен мемлекеттік сатып алу маманы Майра Лекерова марапатталды. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Нұржол Жақсылық, Артур Ботпан, жаңалық қызметі.